Шайхы Бұрхының қиссасы. Ертеде бір перзентке зар болған шал мен кемпір Мұсаға келіп арыз айтты. Сен Алланың пайғамбарысың. Бізге Алладан бір перзент сұрап алып бер деді. Мұса олардың көңілдерін жықпай, жарайды деді. Мұса Калимулла тұр тауына шығып Аллаға олардың арызын жеткізді. Ұлық Алла, Лаухы Махфузда, тағдыр тақтасында олар ұрпақсыз өтеді деп жазылған. Алланың үкімі екі болмайды. Бұйырған тағдырларына риза болсын деді. Мұса, ұлық Алланың жауабын жеткізгенде, олар одан сайын қайғырды. Жанашыған пайғамбар, менің дұғам қабыл болмады, бірақ үмітсіз болмаңдар. Таудың күнгей бетінде шайдан басқа асы жоқ, Құдайдан басқа досы жоқ. Шайхы Бұрхы деген әулие бар. Бәлкім соның дұғасы қабыл болар деп жұбатты. Шал мен кемпір әулиені іздеп тауға шықса, күркенің ішінде бір тақуа отыр екен. Келген себептерін білген соң, Шайхы Бұрхы, соған бола маған келдіңдер ме деді. Сөйтті де дұға жасап Алладан бала сұрады. Алла тағала Мұсаға берген жауабын тағы да сол күйі қайталады. Шайхы Бұрхы Құдайға өкпелеп, бала бермесең сенімен дос болмаймын. Сені енді ешқашанда есіме алмайым деп кетуге жиналды. Сол кезде Алладан, досым бері қара, неше бала керек деген жұмсақ әуез келді. Қос бейбақ жылап жіберіп, бізге бір бала да жетеді деді. Сонда Бұрхы тұрып, ей, ақыры келдіңдер, енді Алладан баланы молынан сұраңдар деді. Сөйтті де Құдайға 5 ұл, 5 қыз бересің деді. Ұлық Алла, бердім деді. Шал мен кемпір еліне оралған соң 10 балалы болды. Бұл оқиға Мұсаның көңіліне келді. Ол, пайғамбар, мен сұрағанда бермедің, әулиеге неге бердің деп Құдайға ренжиді. Ұлық Алла, әй Мұса, мен сені патша еттім, пайғамбарлық дарыттым, бай қылдым, батыр қылдым, халқыңды құлдықтан босаттым, кітап түсірдім. Ал Шайхы Бұрхыда мұның бірі жоқ. Жалғыз байлығы Құдай. Менен айырылса, оның несі қалады деп жұбатыпты. Бірде ұлық Алла Шайхы Бұрхыдан, әй досым, осы екеуміздің қайсымыз күштіміз деп сұрады. Досы ойланбастан, әрине мен күштімін деді. Ұлық Алла, қалайша сен менен күшті боласың деп сұрады. Сонда Шайхы Бұрхы, уа Алла, сенің әке шешең, ұл қызың, аға інің, туыс бауырың жоқ, жалғыз Құдайсың. Ал мен жүрек көзі ашылған кереметті әулием. Оған қоса құдіретті Алладай досым бар. Сенің осындай жолдасың бар ма дегенде, Алла тағала оның жауабына риза болыпты. Тағы бірде Шайхы Бұрхы Алладан, уа Аллам, осы сенің өлетін кезің бола ма деп сұрапты. Я, әрине, мен күнде өлем деп жауап берді. Мұндай жауапты күтпеген Шайхы Бұрхы сасып қалып, қалайша сен өлесің? Сен әуелден бар, мәңгі жасаушы, ұлы құдірет емессің бе деді. Сол кезде Алла, егер жер бетінде біреу ақты қадірлемей, аяқасты етіп қорлайтын болса, мен сол сәтте бір рет өліп тірілем деді. Содан бастап Шайхы Бұрхы сүттен жасалған тағамдарды қадірлеуді кеңінен насихаттайтын болыпты.